Билік пен бизнес арасындағы келісім, қарапайым формула. Мемлекет кәсіпкерлікке қолайлы жағдай жасайды, кәсіпкерлік ашық жұмыс істейді, салық төлейді, жұмыс орындарын ашады. Бүгін Ақордада мемлекет басшысы отандық бизнес өкілдерімен кездесу өткізді. Қасым-Жомарт Тоқаев әділетті Қазақстанның экономикалық моделін құру баршаға ортақ екенін атап өтті. Бұл миссияда бизнестің алатын орны ерекше деп мәлімдеді. Тиісінше отандық бизнесмендер қордаланып қалған түйткілдерін Ақордада ашық айталады. Баршаңызға мәлім, мен жолдауда елімізді одан әрі дамытуға арналған тың тәсілдерді ұсындым. Біз экономиканың өсімін кемінде 6-7%-ға жеткізуіміз керек. Ол үшін бизнестің жеке бастамаларына барынша қолдау көрсету қажет. Осы уақытта біраз шаруалар атқарылды. Дегенмен, кәсіпкерліктің даму қарқыны әлі де болса бәсең, өз әлеуетіне сай емес деуге болады. Бір сөзбен айтқанда, бізге шын мәнінде сапалы серпіліс қажет. Ең алдымен, мемлекет пен бизнестің қарым-қатынасы мүлде жаңа үлгіге көшуге тиіс.